Депутат өзінің халқына қарғыс жаудырып жатыр. Тіпті анау-мынау шайпау қатындардың аузы бармайтын қарғыс қой мынау. Журналист әрі қоғам белсендісі Тоқтар Жақаш мәжіліс депутаты Бекболат Тілеуханды сынап тағы бір жазба жариялады. Оның сөзінше депутаттар халықтың қолы, өзін сайлаған сайлаушысына адекватты түрде жауап беруі тиіс. Ал Бекболат керісінше өзін сынаған адамның жағасынан алып қарғыс жаудырған. Типі халық қалаулысы Нұр Отан партиясының белсенді мүшесі Бекболат Тілеуханда да қарғыс айтып Аллаға тапсыратын адамдардың тізімі бар-ау деп ойламаппын. Негізгі әңгіме әлеуметтік желідегі белсенді Серік Боқанның Бекболат Тілеуханды сынаған жазбасынан басталған. Онда автор депутат Бекболат Тілеуханды Қытайдан келген бір қазаққа жәрдем бермеді және пандемия кезінде ешкімге көмек көрсетпеді деп сынайды. Ал сол жазбасы үшін депутат пост авторының жекесіне шығып, ақыретте жағаңнан алам, иншалла, бүкіл намазымда Алла сенің жаныңды шырылдатсын деп қарғыс айтамын. Намазымда қарғыс айтатын бірнеше адамның тізімі бар еді. Енді сен де сол тізімге қосылдың. Ләйләха илләллах дейді. Алла мазлым болған мұсылманның несін дұғасын қайтармайтын білесің ғой. Қолымды жайып құбылаға қарап тұрып, Аллаһтан қазір қақыра жолаушымын. Алла сенің жаныңды күйдіріп, жаныңды шыжғырып бар тәубаға кел. Шырылдап аяғыма келіп жылуын нәсіп ете көрсін деп сол өзі сондай дұға қыламын иншалла. Алла жаныңа паралич жіберсін иншалла жаныңды. Алла субханда жаныңды қыссын, жаныңды күйдірсін сенің. Ля иляха илляллах үшін ертең қияметте иншалла жағыңнан аламын Серік, иншалла жағыңнан аламын. Алла әділ ғой. Алла жаныңды күйдірсін, Алла жаныңды күйзелсін. Алла субхана тағалам екі дүниеде біз онсыз да оңып жүре алмадық. Шарылдатсын иншалла. Әр тахаджудымда, әр намазымда сенің жаның күйгенін сұраймын иншалла. Сондай списокте біраз тізімде біраз адам бар. Соның қатарына жақсылап тұрып өзімді қосамын. Жаза бер, жаза бер. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.